жаратылышты тану пәнінен заттар және олардың қасиеттері, табиғат ресурстары бөлімінен қандай топырақ құнарлы тақырыбын өтетін боламыз. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаты топырақтың құнарлығын қарай зерттеу, жүргізілетін эксперимент нәтижелерін құрылған жоспарға сәйкес диаграмма түрінде көрсету, қорытынды жасау. Ал балалар, топырақ табыс сөзі. Топырақ сөзін естігенде қандай ойлар келеді? Бірінші, топырақ деген сөзді орысша не дейміз? Ол жер, земля. А топырақ? Почва. Ағылшынша? Ал енді борпылдақ, ал енді құнарлы, плодородный. Тамаша балалар. Біз бұл енді топырақ деген естігенде не келеді? Топырақ дегеніміз өсімдіктердің ұсақ бөлшектері, жәндіктердің қалдықтары, шірінді, тұздар, су, сауа, күзас, құм және микроб. Бұның барлығы топырақтың, яғни топырақтың құрамында осы заттардың барлығы да бар деген сөз, топырақтың құрамы. Мынау сұрақтар бұрқасына әдісі бойынша жауап берейік. Борпылдақ дегеніміз не? Кім айтады? Борпылдақ дегеніміз не? Яғни топырақта ауа неғұрлым көп болса, соғұрлым ол борпылдақ болады екен. Ал топырақ нешеге бөлінеді? Топырақ құнарлы, топырақ құнарсыз топырақ болады. Құнарлы топырақ арқылы еліміздің ауыл шаруашылығы өсіп өркендейді. Ал енді топырақтың құрамы неге өзгереді? Топырақ құрамы өзгеріп тұрады. Ондағы қоректік затты өсімдік бойына сіңіреді, немесе жиі сақталған жаққа шайып кетеді. Ал енді құнарлылық дегеніміз не? Топырақтың өсімдіктерді сумен және қоректік заттармен қамтамасыз ету қасиеті. Ал енді топырақтың қасиеті неде? Топырақтың қасиеті құнарлығында. Яғни топырақ құнарлы болса, онда ауыл шаруашылық өнімдері де мол болады екен. Топырақ табиғат компоненттерінің бірі. Топырақ жердің ең беткі өте жұқа қыртысындағы тау жыныстарының өлі ағзаларының әсерінен пайда болады. Топырақ түрі органикалық дейміз, және өлі бейорганикалық табиғаттың әрекеттесуінің нәтижесінде пайда болатын ерекше табиғи дене. Яғни бұл балалар зерттеп көрейікші. Топыраққа біз топырақтың үш түрі бар. Құм топырақ, саз топырақ, қара топырақ. Аруда топырақтың қанша түрі бар екен? Топырақтың құм топырақ, қара топырақ. Енді соған бұл ағашты әкеліп ектік. Құм топырақта ағаш бірінші жылы 10 сантиметр өсті. Екінші жылы осы ағашымыз 100 сантиметр, яғни 1 метр өсті. Үшінші жылы ол 200 сантиметр өсті. 1 метрге де толған жоқ, толды ма? 1 метрде неше сантиметр бар? 100. Яғни ағашымыз қанша метр өсті? 2 метр өсті. Енді осы ағашты тура саз топыраққа отырғызсақ, бірінші жылы 7 сантиметр өседі екен. Екінші жылы 100 сантиметр өседі екен. Үшінші жылы 210 сантиметр өседі екен. Енді осы ағашты тағы да қара топыраққа барып отырғыздық. Қара топыраққа барғанымызда ол бірінші жылы 20 сантиметр өсті, екінші жылы 150 сантиметр өсті, үшінші жылы 250 сантиметр өсті. Неге? Қара яғни осы неге
жерге қарап біз нені байқадық? Қара топырақтың құнарлылығын байқап отырмыз. Одан кейінгі тағы қайсы екен құнарлы? Құм топырақ пен саз топырақ деп есептейсіңдер. Одан кейін барып, яғни сендерге 3-ші жылғы диаграмма бойынша айтып тұрсыңдар, 3-ші жылғы мен салыстырғанда, яғни бұл жерде саз топырақ, одан кейін барып құм топырақ өсеткен. Яғни сондағы сендер байқадыңдар, қара топырақ, құнарлы топырақ дедіңдер. Яғни қандай топырақ құнарлы? Сонда осының жауабын таптық па? Осы кестенің өзіне қарап тұрып, біз қандай топырақтың құнарлығын таптық. Яғни біздің бүгінгі сабақта анықтауымызда, диаграмманы салыстыруымызда қара топырақтың құнарлығын анықтап тұрмыз. Яғни қара топырақты орысша не дейді екенбіз? Чернозем дейміз. Ағылшынша тамаша. Сәйкестендіру. Жаңа айтқан кесте бойынша саз топырақ, қара топырақ, құм топырақ басқайды. Енді осы жерде саз топырақ қайсысы осының? Ылғалды жақсы өткізеді, әрі тез жылиды. Саз топырақ па, құм топырақ па осы? Саз. Басып көрші кәні. Көрейік. Біздің саз топырағымыз екінші екен, ал қараңдар. Кәні? Аяулым кім еді? Қара топырақ. Жоқ. Осы саз топырақты оқи қойшы мәлімет. Қатты бөлшектері өте ұсақ болып келеді. Яғни оның бөлшектері қандай болады екен? Қатты болады екен, қаттырақ болады екен. Сондықтан олардың арасында ауа мен судың қозғалысы қиындайды. Яғни қатты топырақ болған кезде оның арасындағы ауа мен судың алмасуы не болады екен? Қиындай түседі. Оның құнарлығын арттыру үшін оны қопсыту керек. Енді ойланып тұр, қопсыту керек дейді. Ол сөзді естисіңдер ме сендер? Иә. Қай кезде? Көктемде. Дұрыс. Нені қопсытамыз? Не болды? Айзере мүсірім, яғни үйімізде көшет бау-бақша егеміз. Жаңағы соларды бау еткенде, бақша еткенде олардың түптерін, қиярдың, қызанақтың түптерін не істейміз суғарып болған соң? Қопсытамыз. Яғни біздің тұрғылықты жеріміздің топырағы қайсыған жатады екен? Саз топырақ. Яғни біздің тұратын тұрғылықты жеріміздің топырағы саз топырақ екен. Енді қара топырақ дейді. Құнарлы топырақ одан барлық қоректік заттарды алып ылғалды сіңіреді. Мұндай топырақта өсірілген өнім жоғары сапалы болады. Сапалы болады дейді. Яғни балалар көшкәні тексеріп көрейік. Жәнияның ойымен қара топырағымыз ең құнарлы топырақ. Яғни жаңада айтып отырмыз ғой. Қара топырағымызда өсімдіктер жақсы өседі дедік. Одан барлық қоректік заттарды алады екенбіз. Ылғалды тез сіңіреді екен. Мұндай топырақта өсірілген өнім жоғары сапалы болады. Бұлар балалар, мынау солтүстік Қазақстан жақта, орталық Қазақстан. Орталық Қазақстанды білеміз бе? Солтүстік Қазақстанды білеміз бе? Міне осы орталық Қазақстан мен солтүстік Қазақстанның топырақтары осы қара топыраққа жатады екен. Солтүстік Қазақстан қай облыстар еді? Қостанай, Павлодар, Петропавл, дұрыс айтасың, Көкшетау, Ақмола облыстары. Ал орталық Қазақстан? Қарағанды, Жезқазған. Тамаша. Енді, яғни белгілі құм топырағымыз. Құм топырағымыз кім баса қойшы? Ылғалды жақсы өткізеді, әрі тез жылиды. Оның құрамында қоректік заттар аз, ауа көп болады. Құмның құрамында ауа көп болады екен. Сол себепті су тез буланып кетеді. Мұндай топырақты әрдайым суарып, оған қара шірік қосып отыру керек. Қара шірікті қайдан аламыз балдар? Жануарлар өлекселерден, шұбалшындар, мысалы, олар өсімдіктердің қалдықтарынан, малдың қиларынан осылар
балалар. Яғни топырақ үшке бөлінеді. Міне сол әр топырақтың өзінің тұрғылықты жерлеріне қарай қасиеттері болады екен.